Ya bara katılımcılardan kongül kileri orununda siyakta Kunduz'dan başka. Kunduz müldüm boyun bagan, jılap otur. Şimdi jağdaydın ne bolğan jalpı şet şağasını bilemiz endi. Adalette studiya içinde dal qazır Kunduz jawap beruge dayın emes siyakta. Birazdan kiyin talqalaytın bolamız. Odan da mağızdıraq bir mesele bar. Bugün studiyamızda Erbol joq bayqasaŋızdar. Bizdiñ redaksiya izdedi qayda eken dep. Erbol bizge süret jiberdi. Jedel jardem kızmetkerlerin üyine şakırgan eken. Jäne sol jedel jardem kızmetkerleri kaldırgan dabıl parağının da süretin bizge jiberdi. Ol parağtı endi ökünişke oray körsete almaymız eferde, bırak ol jerdegi jazularды oqıtın bolsaq, kalay aytsam eken. Көп мөлшерде дәрі ішкен сияқты болып көрінді бізге. Және Ербол бір соңғы кездері депрессияда жүр, көңіл күйі жоқ. Және бізге берілген мекенжай бойынша біздің жаңа редакция мүшесі барды үйіне, сөйтсе Ербол ол жерден көшіп кеткен екен. Ол мекенжайды жалпы жаңа тұратын мекенжайын жаңағы 103-ке хабарласып, сол жақтан анықтап білдік. Қатты уайымдадық, шынымызды айтсақ, және бүгін Ербол жоқ студияда. Жалпы хабарларың бар ма? Ербол осы жерде отырған жігіттердің ешқайсысымен тұрмаушы ма жалпы? Негізі, саламатсыз ба, Камил ханым, қалыңыз қалай? Негізі, біз көңіл күйіміз барынша көтеріңкі көрсеткенмен кішкене қатшыларымыз кішкене сондай жағдайға түсіп отыр, бірақ оны kim Ерболдың жанында жүрген достар айтатын енді kim Айбек бар, Дастан бар, солар айтып кетеді деп ойлаймын. Иә, Айбек, Дастан, сіздер енді Ерболға жақынырақсыздар ғой қалған жігіттерге қарағанда. Иә, баршаңызға қайырлы күн. Кеше түнгі сағат 9-10-дар шамасында звондаған болатын маған. Жаңағы осы жақтағы тұратын мекенжай емес, ата-анасымен тұратын жаңағы облыстағы Қарасай районында үйге апарып тастайсың ба, ауыл жағыма деп. Хорошо дедім, сонымен бір мен қазір адресімді WhatsApp-қа жазып жіберемін деді. Сонымен жарты сағат өтті, біз Дастан екеуміз Арбатшақта жүргенбіз, ауыз ашқаннан кейін. Сосын біраз уақыттан кейін қарасам, сотым өшіп қалды. Сосын Дастанның телефонымен звондаған болатынмын мен Ерболға. Осылай баратын болдым ба деп едім. Уже сағат 12-лер шамасы болып қалған сәттер болған. Мен уже жетіп алдым ауылға, үйіме дегенде айтты. А все, хорошо, онда дедім. Одан кейін сөйлескен жоқпыз. Бірақ үйіне бармапты. Үйіне бармаған ба? Бірақ ол кезде сөйлескен кезде де дауысы да, дауыс ырғағы да барлығы нормально болған, бір ашуланып та тұрған жоқ. Спокойно, серьезно сөйлесті. Негізі Камил ханым жалпы кеше прямой эфирге кірген болған, негізі Ақнұр мен, иә? Иә, кешіріңіздер, бірақ кеше 12-де емес, ол үйінде болды. Екеуміз біз TikTok арқылы прямой эфирге кірген болатынбыз, стримге. Түнгі 1-ге дейін кірдік. Көңіл күйі барлығы жақсы болды Ерболдың. Бірақ мен білетін болсам, Ербол жүрек ауыратын болатын. Жүрек ауыратын, всегда дәрі алып жүреді өзімен бірге. Негізі жүрек ауырады. Осындай эфирден кезінде, рекламан кезінде дәрісін ішіп алатын. Сондықтан да ол ораза болды, ауызы берекет, ауырғанына байланысты аузында ашып жүрген болатын. Білмеймін, бірақ кеше нормально болды, көңіл күйі барлығы жақсы. Екеуміз прямой эфирде түнгі 1-1.5-ға дейін отырдық. Негізі бұл жерде жаңағы дабыл парағында былай жазылғанда, нақтылай кетсек, есірткіге тән емес препараттармен уланған деп. Демек, және одан кейін астына жазылғаны асқазан шайу жұмыстары жүргізілген. Егер өзінің дәрісін енді нормасымен қабылдаса, онда асқазан шайу қажеттігі жоқ еді. Бірақ сөйтіп жазылғаннан кейін біз өз басымыз шошып кеттік кәдімгідей. Не болды деп. Енді ондай әрекеттерге қашан барады адам? Енді бір қатты күйзелісте жүрген кезде, иә? Асқазан шайу жұмыстары көп мөлшерде қабылданғаннан кейін жүргізіледі ғой. Жалпы байқап жүрген жоқсыздар ма? Жандарыңызда жүрген адамдар ғой мысалға. Біз сіздерді эфирде уақытысында көреміз, иә? Эфир сыртында редакторлар енді барынша қастарыңызға жүруге тырысады, бірақ дегенмен көп сырларыңмен бөліспейтін шығарсыңдар, бірақ бір-бірлеріңмен бөлісесіңдер ғой. Ерболды жалпы барлығы жақсы болып жүр ме? Негізі Камил ханым, осы жерде Ерболдың жанында жүрмесек те кішкене сырт сағасын білеміз ғой, Ерболды қандай екенін осы жерде таныстық, ботамен танысып көргенде жаңағы танысып көрейікші деген ынтасы болған жоқ, мен сені жақсы көремін дегендей ынтасын білдірген болатын. Сол себептен соған да байланысты деп ойлаймын, жаңағы махаббаттың бір
мұңына батып кеткен сияқты мен ойымша. Махаббаттың мұңына батып кетті дейтсек, мысалға соңғы кездері Ербол жайлы бір ешқандай тақырыптар қозғалып жүрген жоқ. Ерболдың көңілкі орнында сияқты болып көрініп жүр. Әп-әдемі бір таныстығы болып жатқан еді ортада, иә? Негізі Камила ханым есіңізде ме, ортаға шыққан кезде айтты, мен өзім қалай адасып жүрмін, жаңа өз жолым табамай жүрмін деген сияқты кішігірім. Бірақ біз оны жылы жаба салдық та, жаңа сен 12 мүшең түгел ғой жалпы. Не керек саған? Атаның бар жалпы, қалтаңда ақшаң бар, бизнесің бар, не керек басқа деген кезде, айсыздар мен түсінбейсіздер деген сияқты бір сөзін айтқан болдым. Мен ойымша бұл жерде махаббат емес, жалпы өзің басында бар проблема сияқты, өйткені мүмкін жамандыққа да қимайсың, бағана көп мөлшерде дәрі ішу ол жаңа жүрегі қатты ауыратын болса, соны басу үшін көп ішкен болуы мүмкін. Немесе жарайды енді ондайға қимаймыз, жарайды өз өзіне қол жұмсау деген өте қиын ғой. Басында қиындықтары көп болғандықтан бізге білдірте бермейді. Келет барлығымен қасуша бөлмесінде күліп, барлығымен күліп ойнап солай жүре береді. Бірақ андай адам сияқты Ербол андай бүкіл нелерін жасырып жүреді ішінде. Көп затты айта бермейді. Бұл жерде ішкімен жақсы сөйлеседі деп айта аламын. Тек қана Диармен бірге тұрды. Диар кетіп қалған екен, бөлек шығып кетті квартираға. Мен алдын ала кешірім сұраймын, бірақ қатты айтуым мүмкін. Ерболға айтқым келеді, Ербол сен еркексің ғой, бір өмірден түңілетінде ер адам деген бір кішкене өз өзін қолға ұстап, қандай проблема болсын барлығын өзі шешуге дайын болу керек сияқты. Кез андай бір кішкене ғана бір сынаққа бүйтіп құлап қалмайды. Мысалы, әйел адам 40 жанды дейміз ғой, оның қазіргі еркектердің жанында әйел адам дейтін бүткіл қандай сынақ келіп жатыр, барлығына көнеді ғой. Сонда соның қасында еркек болып бір сынақтарға көне алмайсыңдар ма? Ербол, вообще сенікі не тірлік, өз өзіңе қол жұмсау деген өмір дейтін бір ақ рет беріледі ғой. Мысалға жаңағы махаббат жайлы енді қандай сынақ болуы мүмкін деймін да, егер махаббаттан кәдімгідей күйзеліп жүрсе, оны неге келіп бізге айтпайды, жалпы өзі болды тоқтаттым деп жүрген еді ғой мысалға. Жалпы енді жаңа Диар көшіп кетті деп жатсыздар ғой. Жалпы Ербол көшіп кеткен жері негізі Ботаның үй жағы ғой. Бірақ енді, солай ма? Иә, Ботаның көршісі оны енді барлығы үлкен бір ЖК ғой, білесіздер ғой. Жалғыз өзі тұрады. Бірақ енді махаббаттан, Ботадан деп айтайын десең, мына жерде отқан кезде мысалы Ботаның қазір тарапына қарай қарап та жүрген жоқ негізі ол. Иә, оны біз де байқап жүрміз, қарап жүрген жоқ. Өз өзімен отыр. Осы ана стористарынан салғандан көріп қаламыз ғой, таныс үй деген сияқты. Білесіз бе? Аха, ол жерде қашаннан бері тұрып жатыр? Бір апта болды. А, бір аптадай болды, иә? Қызық, Бота жоқ бүгін студияда, иә? Жалпы айтайын дегенім, жалпы Ерболда бір көп деген тақырыптарға да араласпайды, пікірге де араласпайды, үміткермен ортаға шыққанда да тыныш. Жалпы Ерболдың эфирде бар жоғы білінбейді ғой, былай қарасаң бір хейтке қалып кішкене андай өмірден түңіліп болады ғой кез келген адамда. Бірақ ондай да жоқ Ерболда, мен түсінбедім Ерболдың жағдайында. Қазір бір Ерболдан жалпы мен бір өмірден түңілетіндей, өз өзіне ондай нәрсе жасайтындай ештеңе көріп тұрған жоқпын. Просто бұл өзінің еркелігі сияқты. Жоқ, жаңа сен айтып отырсың ғой, бір өмірден түңіліп депрессия болып сынақтарды көтере алмай өз өзін қол жұмсауға дейін барады деген сияқты айтып отырсың. Енді жүрек ауруы деген оңай емес қой. Мысалы Ақнұрдың өзі айтып отырып, жүрек ауырғаннан кейін мүмкін передоз болған шығар, ауырып қайта қайта ауырып ішкен қоймаған ішіп содан кейін сондай болған шығар да мүмкін. Жоқ, егер дәріні қайта қайта ішсе түсінемін, оны түсінемін. Неге сен қол жұмсауға апарып тастадың? Жоқ, егер де сондай қол жұмсауы болса, өмірде түңіліп соны көтере алмай жатса, мысалы кредит мәселесі болсын, кез келген мәселе болуы мүмкін бұл жерде, ақша мәселесі болсын, соны көтере алмай жатса, бұл еркекке тән қасиет емес, соны айтып жатырмын мен. А так мен жүрегі ауырып дәрі ішкеніне мен оған жоқ, былай ғой, негізі кеше бірге қасымызда бағдарлама бар, бірге отырдық, тамашалықты, бірақ бір ондай бір депрессия түсіп кететін түрін көрген жоқпыз. Кәдімгі күліп ойнап жүр, өзің үміткер бар, дым жақсы, екеуі ара қатынас жақсы, күшті жүр ғой. Бірақ енді өйтіп суицидқа барады дегенге мен сенбеймін. Негізі бұл жерде Еділ мен Ерболды салыстыратын болсақ, Нұрлан, ол Ербол андай дашы, үндемей жүріп ішіндегі не, мен ішімдегін тап деген сияқты адамдардың қатарында. Ербол жалпы соңғы кездері ше мен қасымда отырған еді ғой. Ербол просто бізге сенбейді сол үшін. Айта ғой, айта ғой ше. Ербол соңғы кездері менің қасымда отырған еді. Сол кезде мен Ерболдан сұраған болатынмын, сен күшті қымбат-қымбат сыйлықтар аласың ғой, қайдан аласың деген кезде, осы сыйлықтарды алып белшесінен қарызға баттым деп басында көп қарызы барын айтқан еді. Мүмкін қандай қымбат-қымбат сыйлықтар?
Жоқ, қымбат сыйлық емес, бұлай қалай айтсам болады. Жоқ, қазір ол қымбат районға көшіп барды. Жалғыз өзі тұрады, квартирада жалғыз өзі. Негізі бұл анық факт деп айтпаймын, жай ғана біздің болжамымыз болып жатыр ғой. Қымбат районда тұрып жатыр дәл қазір. Еще жалғыз өзі ғана квартираны төлейді біріншіден. Екіншіден, ол да жақын арада бизнес ашты ғой. Біз көбіміз білеміз, біздің опытымыз болмаса да бизнес ашамыз да. Біздің опытымыз жоқ, бірақ содан қалай айтсам болады. Банкротқа құлдырауға ұшырап бара жатқан кезде адам өзін таппай қалады да. Вот екіншісі сол деп ойлаймын. Үшіншіден ақша мәселесі бойынша өзі қарызға белшесінен батып жүрген жігіт болса, білесіз неге қымбат ЖК-ға, қымбат пәтерге көшеді? Ол жерде енді мақсат біреу болып тұр ғой, ботаның қасында болу. Білесіз ба, мүмкін бір ойдан былай шығар, ботаға мүмкін сондай жігіттер ұнайтын шығар деп, показуха жасап жүрген шығар деп ойлаймын мен. Бізде қазақта бір сондай нәрсе бар ғой, өзімізде жоқ, бірақ бар сияқты қып көрсеткіміз келеді. Кредитке аламыз да, мені бар деп ойласыншы, мені байдың қызы немесе байдың жігіті деп ойласыншы деп өзіміз қарызға кіріп кетеміз негізі. Менің ойымша Ербол бір ботаға ұнау мақсатында ма, білмеймін, жылағым келіп отыр бар ғой. Бір сондай бір нәрсеменен осындай дүниеге барған сияқты. Жаңағы қарызға адам қатты батып кеткен жағдайда өмірді өзі көргісі келмей қалады, азанда ояна алмай қалады. Бір сондай стресс болып жатыр да, біз оны түсінбейміз. Себебі бізге ол күлкілі сияқты болып көрінеді, ол бізге айтқанымен бізге күлкілі болады. Оны біз түсінбейміз, оны ата-анасы да түсінбеуі мүмкін дәл қазір Ерболды. Менің ойымша Ақнұр, негізінде қарызға белшесінен батқан адам бір апта бұрын қымбат жерге көше алмайды. Егер ол қарызға белшесінен батып тұратын жер таппай жатса, жақын жерде тұрады қаскелеңде, үйінен барып келіп жүрсе болады ғой. Мен бүйт қарызға батып кетті, сол қарыздан депрессия түсті дегеннің әңгімең бар ғой, бір кішкене қисынсыз сияқты негізінде. Жоқ, бай адамның рөлінде адамдар өйтіп депрессия түсіп, көп нәрсеге барады. Негізі депрессияға ондай зат үшін ер адам түспейді. Ақшаң жоқ па? Жарайды, жоқ, бір нәрсе, бір мәнісі болады деп жүре бер. Сен сондайсың. Жоқ, жалпы Ербол менің ойымша ондай емес деп ойлаймын. Жоқ, Ербол просто сендерге сенбейді, бізге сенбейді, сол үшін бізге ешкі деген ашып айтпайды. Біз бір нәрсе айтсақ сразу аузын жауып тастаймыз, сен андай, мындай деп. Камил ханым, я бізге білдіртпей бір проблемалар бар сияқты, бізге просто білдіртпей жүрген. Осы күндері қалжыңдасып сол жүргенде біз даже сондай бір депрессивный несін түрін байқамадық. Және де ботаға да шынымен де қарап жүрген жоқ, мен былай байқаған едім. Мүлдем қарамайтын. Мен сол сұрам келеді, үміткері. Біз қарама дегеннен кейін қарамай жүрдім екен. Өйткені соңғы рет сөзін алдық қой кәдімгідей. Болды ма, осы хикая осымен біте ма? Енді ботаға кәдімгідей 4 сағат бойы тесіліп отырмайсың ғой деген сөзін бергеннен кейін қарамай жүрген шығар. Камил ханым, үміткер білем екен? Үміткерін біраздан кейін байланысқа алуға тырысамыз. Әлі мен өз басым бейхабармын. Ол үміткері біле ме, жалпы білмей ме? Бірақ менде мынандай сұрақтар бар ғой да. Жүрек дәрісі дедің ғой жаңағы, иә? Ербол әскерден қашан қайтып келген, кім біледі? Әскерден қайтып келгенде біраз жылдар болды. Ол одан кейін жаңа ұлттық қауіпсіздік комитетінде кәдімгі службада болып қызмет атқарған еді. Және ол расымен де кәдімгідей бір жүрек ауыра ма, жоқ әлде жай ғана ашуланғаннан кәдімгідей жүйке жүйесі тозғаннан бір сондай препараттар өз бетімен ішіп жүр ме екен? Негізі бізде жаңағы медициналық сараптамалар тапсырамыз ғой. Егер де жаңағы кардиологический жүректен не то болса, бізді алмайды ғой. Жаңағыдай ұлттық қауіпсіздік комитеті былай тұрсын, армияға да алмайды әскерге. Иә, сондықтан ол енді шыққан бір ауру шығар, может енді может дұрыс емес болмай жүрген шығар. Жалпы ауру ма, мысалға ол барып тексерілген бе дәрігерге? Мысалға кейде біз жүрегіміз шаншып отыр деп ойлауымыз мүмкін, бірақ ол мүлдем жүрек емес, ол нерв шаншуы мүмкін. Иә, сол жүректің айналасындағы нервтер, бірақ жүрекке ешқандай қатысы болмауы мүмкін. Және ол бір белгілі бір дәрігерге барып қаралмастан өз бетімен самолечение деп айтамыз ғой, сөйтіп өз бетімен емделіп жүр ме екен? Ол дәрілерді кім жазып берген жалпыға? Мысалға сол дәріні көрген кезде, бұл не дәрі, кім айтты бұны ішсін деп, қанша уақыт ішу керексің деген сұрақтар қойдыңыздар ма? Жоқ, қоймадық ондай. Просто ана өзі бір талдап ішіп жүрген, өзі нормасымен ішетін адамдар болады ғой, сол сияқты ішіп қабылдап жүргенін ғана байқап қалғанбыз. Одан кейін маған өзі жекеде былай айтқан жоқ, мен негізі бұрыннан осындаймен ауырамын деп. Просто последнее время мен кәдімгі асқазаным бар, барлығы қосылып кетті да, аузымды ашып тастадым деп айтқан болатын осыдан 3-4-5 күн бұрын. Мысалы саған толықтай айтпайды ғой Айбек, мысалы мен жүрегім ауырып жүр деп жаңағы дәріні ішіп жүрмін деп айта салуы мүмкін, бірақ ол дәрігерге көрмей өз қолданып жүрген шығар деймін да. Одан кейін ойлап қарасаңдаршы, мысалы айына 170 мың теңге квартира, одан кейін жарайды білмеймін мен нақты примерін алып қарап жатырмын да, басында 3 миллион кредиті, бизнес құлдырап жатыр, мына жақта махаббат та орындалмай жатыр, енді стресске түспей не істейді деймін да. 3 миллион қарызы деген қайдан алынды?
примерно деп атырмын да, бағана айтып отыр ғой, қарыз болса онда жұмыс істемейтін болса қайдан табамын деп, мысалы ойындайсың ғой, ай сайын уже кредитім келіп тұр. Қазақстанда мысал ретінде 3 миллион деп отырсың, Қазақстанда сонда 3 миллион кредиті бар, жалғыз ер болған емес қой, басқа адамдар өмір сүріп жүр, кредитін жауып отыр, ипотекасы бар, өліп қалған жоқ ешқайсысы. Жалпы 3 миллион кредиті бар бір 60% халық бар шығар Қазақстанда. Бәрі депрессияда жүрген жоқ. Жоқ, ай сайын төлеу мысалы 170 квартира қайдан табады? Әкешесіне сұрай бергенде ұят қой мысалға. На ужакешесін лақтырып саған қалай кетті? Жоқ, бұл жерде 3 миллион деген сома қайдан шықты? Мына жақта қыздардың әңгімесі осы жерде қымбат бағалы сыйлықтар сыйлағандықтан қарызға батып кеттім деп айтқан. Мен айтайыншы, мен былай айтайыншы, жалпы қазіргі төсегіне қарап төсіл дейді ғой мысалы. Егер ол төсегіне қарап төсілген жағдай болып жатса, демек квартираға ақша жетіп тұр ғой. Квартираға ақша жетсе, демек өзіне де жетеді. Ол қарыз емес. Егер жағдайына қарап көсіліп, квартираға ақша жетпей қарыз болатын болса, ол барып қаскелеңге барып ата анасымен бірге тұрады ғой. Жоқ, мысалы бизнесің бар дейді дағыны пока что енді ала береді ғой қарыз. Сен мысал келтірмей қойшы, жауап тастаймын деп. Сенің мысалдарың бір түрлі. Сіздер сомаларын барлығын қайдан алып отырсыздар мысалы? 3 миллион кредит бар деген әңгіме жалпы расталмаған. Ол сен жай ғана, иә, шамамен алып тұрсың. Бота тұратын тұрғын үйде пәтерлер кем дегенде 300 мың менің білуімше. Жалпы мен былай айтамын. 170 мыңға қазір ондай пәтер таба алмайсың өкінішке орай. Мен Камила ханым былай айтайыншы, жалпы Ерболдың қазіргі ай сайынғы расходы квартирасы мен кредитін қосқанда 500-600 мың теңге. Ол өзі айтқан маған. Менде де сондай расход. Мысалы, бірақ біз ол да менде мысалы одан көбірек табамыз, бірақ біз қиналып жүрген жоқпыз. Жаңа тұрғынға көшкенге бір апта болды ғой. Жоқ, Ербол мен бір ақшадан қиналып жүрмін, біреуден қарыз алып жүрмін деген әңгіме айтпаған. Осы уақытқа дейін біз екі ретте. Жоқ, өзі айтқан жоқ па? 100 мың теңгелік Розагүл мен үшін мәселе емес. Ол ақша емес деді. Демек жағдай бар ғой оның. Нұрлан, сен неге жағдай жоқ қылып көрсетіп жатсың сен? Жоқ, Нұрлан, сен иммунитетің өте қатты. Мықты да мысалға, кезінде мен бір нәрсені айтып кетсем, бірақ ренжіме. Кезінде сен тамақ ішуге барған кезде Жаңылхан өзіне төлейтін, сен өзіне төлейтін. Сен өзің кішкене ақшаны қысып қалған, болашақта қатты ойлайтын ер азаматсың мысалға. Сен қатты қыздарға да ақша құрта қоймайсың, андай болады ғой. Сен өзіңді қатты ойлайсың ше. Ал бір адамдар болады, жоқ, бір кісілер болады, типа өзін көрсеткісі келіп тұрады, жоқ екенін білдірмейтін ше. Ақша жоқ болып тұрса да бар сияқты қып көрсетіп, дос болсын сұрайды, бір басқадан болсын ақша сұрайды, бірақ бар сияқты көрсеткісі келеді. Ол үшін ол намыс сияқты болып ше. Ал сен үшін ондай емес, адамдар әртүрлі болады. Сен мықты адам боласың, бірақ басқасы әлсіз болады ондай жерден. Сондықтан мен ойымша бір поддержка керек. Или ата-анасы туыстарды теріс айналып жатыр ма деп те ойлаймын Ерболда мысалға. Ол кезінде ботаны таңдаған кезде ата-анасы қарсы болды. Одан кейін қайта ата-анасы согласие бергендіктен қайтадан барып еді, бота енді оны қабылдамай қойды. Бір өкініш бар шығар деп ойлаймын. Адамның артынан сырттан тон түспей қояйық, иә? Сендер асыра сілтеп жатсыңдар, слишком қатты кетіп баратсыңдар. Сен де қатты кетіп баратсың, 3 миллион деп қарызға батырып, сен де белшесін батырыпсыңдар, ол негізі дұрыс емес. Мысал келтірмейсің. Мысалдың да олай келтірудің дым қажеті жоқ деп ойлаймын мен. Жалпы Ербол прямо ақшада отырғандардың бастарында кредит бар ма, жоқ па деген жігіттер қатарынан емес, кенже мысалы любой жігіт алатын болсаң, егер де сен де бір қызды ұнатып жақсы көрсең, сен бір ақшаға қарызға қарамайсың, барынша қолынан келгенше мысалы алып бересің, 100 мың гүлі ма, 100 мың гүлінде алып бересің. Стресске түсіп кететін кездер болды ғой. Басында мысалға менде де болды 2 миллиондай. Одан кейін каждый ақшаны төлеп отыру үшін де бас керек шығар. Одан кейін жұмысың айлығың жетпейтін болса стресске түсіп кетесің. Енді ер азаматтың басына не келді, не кетпейді? Сол ақшаны табу үшін таңда шаршайсың. Сен сондай ақшаларды табу үшін сондай мәселелерді не шешу үшін жүрген ер азамат емессің ба? Ертең әйелің мысалы мынандай болады, бала шағаң болады. Қандай жерден қандай миллион болсын, қандай қарыз болсын, сен барлығын төлеу үшін жүрген еркексің ғой. Сен сол нәрсенің барлығын көтере алмасаң, сол барлығын төлей алмасаң, несіне ер азамат болып жүрсің? Жоқ, Айбек, әр ер адамның басында қиыншылық болады ғой, және де мен күлгім келеді да. Жоқ, Ерболға емес, жалпы осы жақта болып жатқан мәселеге біз Ерболдың атына сонша вариант жасап тастадық та, негізі келіп өзі айтатын шығар, барлығы аман болса болды. Олай Ербол жайлы көп ақпарат кетіп қалды да, негізі осылай сендер халыққа ой салып жатырсыңдар, мысалы ақшасы төленбеген жағынан мынандай андай деген сияқты, олай қатты айтудың керегі жоқ, өзі келіп айтатын шығар келген кезде. Жоқ, енді келген кезде сұраймыз, бірақ меніңше Ербол айтпайды. Жоқ, жеке ақша бойынша мәселені біз ойдан шығарған жоқпыз, Камила ханым. Ақша бойынша мәселені осы жерде отқан кезде өз аузынан шыққан нәрсені мен айтып бердім. Соңғы кездері маған не айтты, мен сол нәрсені осы жерде айттым. Не айтты сонда? Мен қымбат бағалы сыйлықтар аламын деп қарызға бақыт кеттім дегенде, бағалы сыйлық емес, бірақ ақша керектігін жайлы айтты да, қарыздарым бар деп ашығын осылай айтқан етін. Ол негізі ол жерде мен де отырған. Жалпы мен жаңадан келсемде осы қатысушылардың ішінде ең позитивті жан Ербол деп енді ойладым. А, солай ма? Иә, ол маған келіп
Рамиле бәрі жақсы болады. Біз жалпы осы өмірде бақыттымыз. Бізде осында керемет өміріміз бар. Давай бәрі жақсы болады. Мен саң қолдау көрсетем. Маған қарап, үлгі ал деген маған негізі. Мен үші, вау, Ербол, я күшті ол. Давай мұқты бол деп. Ну, мен үшінші, төртінші күн енді бір болайықты. Сол күн сайын, сәлем, сәлем деп көңілі өте жақсы болатын. Біз Ербол мына жерде отырды. Біз Гүлбаршын екеуміз артта отырғанбыз сол кезде. Гүлбаршын сұрады да. Нан сыйлықтарын бәрін қайдан аласың деп. И сосын ол негізі сол кезде бір қатты ашуланып отқан. Сосын артына қарап ол саргазммен айтты негізі мен қарызға кіріп кеттім деген сияқты қып ше. Ол негізі ондай емес. Ол қысылып жүрген баланы көрген жоқ. Мысалы сол ЖК-да да мысалы маған айтқан. Квартираның бағасы 300 мың теңге, қасыма келесің бе деген сияқты. Жаңа да Ақнұр айтып отыр ғой, Ақботаның алдында очко жинау үшін деген сияқты ше. Жоқ, ондай емес ол. Ол негізі қасына біраз балдарды та шақырған, давай сояққа барайық деген сияқты. Ақшадан қысылып жүрген Ерболды көрген жоқпын. Олай шынымен де төмендетіп қарызға кіргізіп жіберудің керек жоқ, сыртынан тон пішіп ше. Енді естігендерін айтып жатыр ғой қыздар. Енді әркімнің өзінің нелерін, нұсқауларын айтып жатыр ғой. Айтқандары дұрыс деп ойлаймын, өйткені біз қатты айтып жатқан жоқпыз ғой Мейірбек. Мен ойымша жаңа қарыздар деп жатыр, жаңа кредит деп жатыр. Мүмкін сол қарыздардың иелері қыспақ қалып жатыр ғой деп ойлаймын. Одан кейін барып сондай нәрсе жасап жатыр деп ойлаймын. Менің ойымша. Егер біреуден қарыз алған болса, бұл мысал ғой негізі. Сол адамдар қыспаққа Ерболды алатын болса, осы жерде күнде отыр ғой. Осы жерге келетін еді. Осы бала бізге қарызын өтесін. Осы күнге дейін ескертіп жүрген шығар Нұрлан қызықсың. Осы күнге дейін ескертіп енді несіне пигна жеткенше. Просто уже сен андай біреуден қарыз алғыз бастадың. Мына кредитқа батырып сат. Сендер бәріктер қарызға батырып сат. Енді әркімнің өзі ойы бар ғой Нұрлан қызықсың. Әркім өз ойымен бөлісуге кішкене құқылы. Онда енді бұл кісілердің ойларының барлығы дұрыс емес болса, сен білетін шығарсың мүмкін себебін. Жоқ, мен айтып тұрмын. Сырттан тон пішіп үйтіп асыра сілтеп айтпай. Мысалы, сенің 3 миллион деп тұрғаның мысалы мен үшін орынсыз ол. Біз ол білмейді отыралар. Батты деген деп айтып отқан жоқпыз ғой Нұрлан. Олжастың өзі айтып отыр. Ол сарказм айтқан, ашуланып отқан кезде деді. Соны просто басқаша әлеп алды да Гүлбаршын. И оны қарызға батырып жатты қайтадан. Соны естіген абылай тағы да оны қайтадан қарызға батырып жатты. Негізі по факту Ербол аяқтағы балдарды да тұруға шақырды. Бірақ бұлар барған жоқ. Әлі қасында ешкім жоқ. Мүмкін шынымен сондай шығар. Туған туысы бар, көрермендер бар. Сендер соларға просто жаман ой саласыңдар. Кейін ата-анасы звондайды Ерболға. Балам осындай эфирде осындай әңгіме болып жатыр саған. Бәрі дұрыс па? Сендер қайдасың деген сияқты екі ортада. Жоқ, біз Ербол төмендетіп жатқан жоқпыз. Біз Ербол төмендетіп жатқан жоқпыз. Ол аузымен не айтты? Біз соны айтып беріп жатырмыз. Бізде уайымдағаннан кейін айтып жатырмыз ғой. Қалай бар? Сыр болсақ та болады мысалы. Жоқ, шынымен де қысымнан депрессияға кіріп кеткен шығар. Жоқ, қысымнан басқа нәрседен. Я енді неше түрлі нұсқалар болуы мүмкін, иә? Бұл жерде енді жалпы Ерболдың басындағы бір жеке басындағы мәселені талқылау емес біздің мақсат. Бұл жерде Ербол біздің қатысушы және осындай іс-әрекетке итермелеген не жағдай болып жатыр? Біз көмектесе аламыз ба? Мүмкін қатысушылардың арасында біреу бір ақпарат біле ме? Қолымыздан келгенше көмектесіп, жігітті қиын жағдайдан шығарып алу біздің мақсат. Жарнамадан кейін үміткермен хабарға шығуға тырысамыз. Алыстамаңыз. Я құрметті көрермен, Ербол бүгін студияда жоқ, мен де жаңадан қосылдым. Қайырлы күн деймін және әңгімені сырттан жаңаға болып жатқан әңгімені бақылап отырмын. Және менің ойыма мынандай бір дүние келді де, жалпы кеше енді Мейірбек бастамасын айтқан дүниенің бүгін дәлелін көрген сияқтымын. Яғни бізге бәрімізге бәрібір кім не болып жатыр, қалай болып жатыр деп. Нұрлан енді уайымдап жатқаны ата-анасымен кәдімгі артық әңгіме болып қала ма, олар уайымдай ма, өміріне араласа ма деген қорқыныш қой. Бірақ енді Нұрлан, білмеймін, сен бұндай фактілерді жалпы өмірден кешірдің бе? Жалпы өзің енді медицина қызметкері болғаннан кейін острое отравление не наркотическими, анальгетическими препаратами деген диагноз не екенін білесің ба? Енді шамадан тыс передоз болған ғой. Анальгетический деген не? Мен айтайыншы, бір мына жақта мен медицина қызметкері болғанда мен жұмыс жасамаймын ғой. Жұмыс жасамадың болған кезде жедел жәрдем қызметкерлері бірден алғашқы көмек көрсету үшін кем дегенде дәрі дәрмектің түрлерін ажырата білу керек. Анальгетический препарат деген сөз жүректің ауруынан қолданылатын дәрі емес ол. Ол қарапайым сөзбен айтқанда ауырған кезде басатын обезболивающий деген сөз.
Және оның передозировкасын шығару өте қиын дүние. Сондықтан адамдар бұны ауруымды басады деп, бірінен кейін бірін ішет деп, алдын ала фармацевтикалық қызметкерлер оны ескергеннен кейін, онымен жаңағы отравление болу үшін бір упаковкасын бірақ ішу керек. Немесе 10 шақтысын бірақ ішу керек. Ал енді сұрақ. Сендер айтасыңдар, жа бәрі жақсы сияқты, анау сияқты, мынау сияқты деп. Бірақ мысалы мен кеше Ербол мен өзім сөйлескенде де бір қалыпты, бақытты Ерболды көрген, бірақ адам ешқашан ішіндегісін, әсіресе Ербол сияқты адам ешқандай ішіндегісін айтпайды. Сондықтан маған салсаң, Нұрлан, ол ата-анасы уайымдасын, ол ата-анасымен сөйлессін, артық ауыз сұрақтары қойылсын, одан да отырып-отырып, неге бұл бұндай жағдай болып қалды деп, содан кейін жаңағы қолды мезгілінен кеш сермегенге қарағанда, менің ойымша әлде қайда маңыздырақ. Бұл жерде бір кішкене жауапкершілік және немқұрайлық танытпау мәселесінде біз бағдарлама ретінде, және менің ойымша сендер қатысушылар ретінде, бұл кәдімгі қалай айтсам болады екен, бұл кәдімгі бір дабыл қағатын белгі. Бірдеме болып жатыр мынаған деген. Бұған бірдеме болып жатыр. Және дабыл қағатын бұдан басқа да белгілер өте көп. Мысалы, ботамен болған жағдай, ботаның үй жағына көшіп бару, бұның бәрі кездейсоқтық па? Жоқ. Біреулерің келіп отыршы, дұрыстап әңгімелесейікші, не болып жатыр ішінде деп сұрамайсыңдар. Біреу сұраса, сен неге сұрайсың деп жазғырасыңдар. Содан кейін ол ішіндегі дүние бір күні. Сен ана скороварка деген дүниені білесің бе мысалы? Тез пісетін қазан. Ішіндегі вакуумды жаңағы жасап қояды да, ауаны келтірмейді, не шығармайды, содан кейін қайнатып қояды. Оның кішкентай шығу, ауаның будың шығу тетігі болады оның ішінде. Егер сол тетікті бітеп тастасаң, ол неге айналатынын білесің бе? Ол бомбаға айналады. Өйткені қайнап-қайнап, ол әйтеуір бір жарылады. Жарылған кезде бүкіл ас үйіңді алып кетеді. Бұл жерде тура сол сияқты. Диана байланыста емес сияқты ма, жоқ әлде байланыста ма? Негізі Диана байланыста, бірақ студияға да біз шықпай жатыр дейді. Енді біздің қызметкерлер шеше алатын шығар бұл мәселе. Тіпті еңілік, сен естіп жатсаң, сен айтшы не деп жатыр. Бұл жерде эфирдегі үнсіздіктен көрі сен сол артық. Жарайды, қайтадан байланысқа алуға тырысыңыздар. Бірақ дегенменен бұл бір дабыл қағатын мәселе деп ойлаймын. Егер сендерге Ерболдың тағдыры кәдімгі бәрібір болмаса, әрине. Жоқ, бәрібір бізге. Ол өле ме, тіріле ме, мәселе ме бар басында. Жалпы ол бар ма, жоқ па бұл әлемде маған келіп кеткені не десең, онда онда талқыламай қой. Қайсын таңдаймын? Негізі бәрібір дегенге келіспеймін, Шах мырза айтқан. Бір жерде отырып Ерболдың қандай адам екенін біле отыра, мен ойымша қол сілтеудің қажеті жоқ. Жалпы осы жерде қаншалықты біз қандай алып құшпа жаңа пікірлерімізді қоссақ та, Нұрлан, біз оны мәселені шешу керек деп ойлаймын, және ол шешілмесе арты жаманшылыққа алып келеді деп ойлаймын. Осы жерде Еркебұлан досында отырдық, талайырды ұйықтап қап, сондай депрессия түскен кезде көрдік. Көрдік, және Еркебұлан оны мойындады. Шынымен де мен осы жобада отыра алмауымның себебі, қарыздарым көбейіп кетті, тіршілік жасау керек болды, менің ақшам жетпей жатыр, өйткені қарыздарым көп деп айтқан еді Еркебұланның өзі де. Ербол кәсіппен айналысады, ал кәсіп қашанда несие алумен ұштасады, өйткені несиесіз кәсіпті өрбіту өте қиын бүгінгі жағдайда. Шынымен де бір мәселе болып қалды ма, жоқ әлде отбасылық мәселе ме, кім біледі? Дианадан бір өзінің жауабын алып көрейік, содан кейін бізде жаңа таныстық бар, алыстамаңыз. Ауда және дәл қазір байланыста үміткері Диана болу керек. Диана, бізді естіп тұрсыз ба? Диана, саламатсыз ба? Қайтадан байланысқа шыға алмадық. Жарайды енді, Диананың айтары болса, аудио жазба жіберсін өтініш. Бірақ мен айтамын да, мысалы, қатысушылар, бұл жерде бәрі жақсы, ойбай, Ерболға тиіспендер дегеннен жабық қазанды жабық қалдырғаннан ештеңе шешілмейді. Әрине, Ербол келгеннен кейін бұйырса,
бәрін өзіміз бетінен жаңағы кәдімгі бетіне қарап тұрып сұраймыз. Ол жауабын да беретін шығар. Шынайы жауап бере ме, жоқ па, оның өзі екі талай дүние. Бірақ мына жерде жарнама кезінде тіпті мысалы Нұрлан бет бақтырмаса да, біраз мысалы қасында жүрген жігіттері шынымен де қарыз алу мәселелері болуы мүмкін ер болды, өйткені соңғы кездері қиналған деп. Енді адамның күні қарыз алған адам бір белшеден кінәға батты деген жаман адам деген белгі емес. Егер статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Қазақстан азаматтарының 60%-нан көбісі несиесі бар азаматтар. Яғни біз әлемдегі көшті бастап келе жатырмыз несие алу бойынша. Несие жаман деген дүниеде емес. Егер ол кәсіп үшін ол ақшаны алып, содан кейін үш есе көбін табатын болсаң, кәдімгі несие кәдімгі кәсіпті өрбітудің бір құралы. Бірақ мына жерде мынандай ой жоқ па сендерде? Мысалы, кеше Мейірбек, қайсымыз бір-бірімізге жанашыр емеспіз деді. Кенже отырып, мысалы, басына келген сұрақты қойды. Мысалы, Аллаға шүкір, Аружанның осындай мысалы мінезі бар екендігіне. Ол шырпыр болып, бір жарылып, сол жерде кәдімгі бүкіл буын шығарып жіберет те. Содан кейін ертесіне, ей, жарайт, қош тіп деп кәдімгі жаңа парақшадан күнде жаңа өмір бастап жүреді. Бірақ мысалы, ер бол сияқты бір қыз болса, ішіне жинап, іштей тынатын, және олының бәрі сыртқа шықпай, іштей жинала беретін, жинала беретін, жинала беретін. Кеше қарсы айтылды ғой. Шахмырза, баршаңызға қайырлы күн. Я сайт 30 ғой. Бірақ есіңізде ма, осы Даниярдың мәселесі шыққан кезде, сіз маған хабарласқан кезде менің киімді көрдіңіз, қандай болды? Мен деген өмірім барлығы бітіп, кәдімгідей бітіп өткен сияқты болды да, бірақ дер кезінде, дер уақытта сіз хабарласып, анам хабарласып, маған демеу бергеннен кейін мен сол ситуациядан ақырынып шыға бастадым. Өте көп қолдау болды, хабарласып, маған қалайсың деп минут сайын мені жалғыз қалдырмай, жанымда Мадина болды, көмек беріп жүрді. Сондықтан осы ситуациядан шықтым деп ойлаймын, бірақ Ерболдың қазір сіздер айтып отырсыздар ғой, бәрі жақсы деген сайын адам наоборот мыналарға маған бәрі бір екен деген, әрбір пікір оған қатты тиюі мүмкін, сондықтан немқұрайлы қарамау сұраймын негізінде. Шахмырза, кеше естіп қалдым да, Арген аудиосын жіберген Аружанға, иә, раздевалкада қасында тұрдым ғой, прям риза болдым Аргенге, сондай қолдау беріп жатыр да, кім не десе де маған бәрібір, алатын сені мен, әрқашанда сен қасында боламын деп, сондай күшті күшті сөздер айтқан. Иә, қасында осылай демеу беретін адамдардың бар болғаны қандай жақсы. Ақбота келіпті студиямызға, қошеметпен қарсы алып алайық. Иә, негізі Шахмырза, Ақботадан кінәні көрсек дұрыс бола ма білмеймін, бірақ енді байланысты ғой, жалпы махаббаттар болған басында. Бүйтекші, Ақбота кінәлі деген сияқты ойлар қате болуы мүмкін, өйткені дегенменен қыз өзінің еркіндегі бір боқтап балағаттап ойбай деген жоқ, енді әрқай адам өз таңдайды ғой, кімнің қасында болғысы келеді. Жауапкершілік деген сияқты. Ақбота, қалайсың? Жақсы. Қалайсыздар? Просто жаңағы Ерболдың несін ситуациясын естіп жаман болып тұрмын. Дірілдеп тұрсың ғой кәдімгі. Жүрегім сыртынан шығып кетейін деп отыр. Жағдайдың мәнісін көрдің бе, түсіндің бе, түсіндің алдың ба? Мен жаққа артыға көшіп барды деді, и жаңағы өзіне қол жұмсайын дегенде айтты. Енді қатты қорқытып айтыпты сені, енді әзірше ешқандай ондай факты жоқ. Нақты факт медициналық жаңағы түйіндемеге байланысты. Белгілі бір ауруды басатын дәрі-дәрмектерді мөлшерінен артық қабылдағаннан жаңағы улану факторы бойынша кәдімгі кеше медициналық қызметкерлері алғашқы жедел жәрдем көмегін көрсеткен. Байланыстасыңдар ма жалпы? Хабарың бар ма сенің жағына көшкені жайлы? Екеуің бүгін бірдей бағдарламаның басында жоқсыңдар. Талай ойландыратын дүниеге өздерің себепші болып отырсыңдар. Сен неге кешігіп келдің? Мен де денсаулығыма байланысты қатты өзім жаман сезінемін да, негізі уақытысы кеу керек болғам. Бірақ Ерболдың көшкенін жаңағы да ошаққа кеатқан кезде білдім. Тоже жолдан эфир қарап атқан кезде Ербол жайлы білдім. Мен ойладым, андай кәдімгідей өзіне қол жұмсақ қойдым екен деп соны. Жұма, ондай факт расталса, өзіңді кінәлі сезінесің ба? Өзімді кінәлі сезінбеймін, бірақ сонда да соңғы ситуация маған байланысты болғаннан кейін ішімде бір нәрсе дұрыс болмай тұр да. Кінәлісің деген сияқты қалып тұр ма? Бәлкім білмейміз ғой енді не үшін екен, бірақ бәлкім жаңағы білмеймін. Шахмырза, енді ашығын айтсаш, ішіңнен бір кінәлі сезімі бар ма? Яғни бұл логикаға жанасады жанаспайды деген дүние емес қой, өзіңді іштей кінәлі сезініп тұрсың ба? Кішкене процент болса да бар. Бар, иә.
Бирок энди акыл менен саралап көрдүн бе, неге мен кинайлымын? Жаңагы жоопсуз болгондон кийин жаңа депрессия өзүнө кирип кетти ма деп ойлодум. Солай. Бирок сен ал үчүн кинайлысың ба? Бул жерде андай менин кинайлым эмес, прям кат чош кеттим да, прям өзүнө кол жумсат дегенде сол Ербол деген оюмда калдым. Ал кинайлы, кинайлы эмес деген ал экинчи орунда. Акбута былай айтайыкчы, энди Ербол көп сырын билмейм, энди жигиттер менен бөлүшө ме, бөлүшпөй ме, энди Нурлан менен накты бөлүшпөйт экен. Бирок менин оюмча сени менен көбүрөөк бөлүшөтүн сыякта болуп көрүндү бизге. Неге олай болуу мүмкүн? Басында ал өзүнүн жаңа мурунку өмүрү жайлы айтты маган, сосын айтты, мен осуну тек гана сагын айткам деген сыяк. Содан бир андай доверие ма сондай болгон чыгар, бирок одан кийин прям шактарып ишенге айткан жок, бирок анын басында жаңа мурун кара катынасы жайлы айтатын сол моменттер болотун. Жок, мисалы осындай бир күйзөлүшкө катты ушуроонун бир себеби болуу мүмкүн бе? Ондай бир себеп деп айта алмас элем. Маган хабарлашкан болотун бир номерлер, сиз Ербол танисыз ба жаңагы? Вот әңгімені бастады да, содан кейін бұны айтуға бола ма, жоқ па деп мені микрофонды қоя салды. Және бүкіл қатысушылардың жаңағы көкейінде осындай бір тақырыптар бар. Барлығы жауаптарды біледі, барлығы неге бұлай болып жатқанынан плюс-минус хабардар, бірақ айтудан бас тартады. Қызық. Нәтижесінде не күтіп жүрсіңдер сонда? Бір күн, күндердің бір күні Ерболы оянбасын, содан кейін айтамыз дейсіңдер ме, не істейсіңдер? Ақбота. Мысалы айтшы, мен қазір саған Ерболдың досы ретінде сұрақ қоймай қояйыншы. Сен ана деп елестетші өзіңді. Сенің бір ұлың бар деп елестет. Үлкен қалада кәсібін өрбітіп, әйтеуір тыпыршып жұмыс істеп, сендерді кәдімгі бір Меккеге жіберем деп бір мақсат қойып сөйтіп жүр ұлың. Хабарласқан кезде бәрі жақсы деп айтады. Қасында достары бар. Және күндердің бір күнінде осындай хабар келеді саған. Сол кезде сен достарына барып айтпайсың ба, сендер егер ондайдың белгісін бір ай бұрын, екі ай бұрын, бір апта бұрын сезсеңдер, сендер доссыңдар ма, жаусыңдар ма, неге айтпайсыңдар маған деп айтпайсың ба? Ана болсам айтар едім, бірақ я. Онда қазір өзіңе жауап берші, сен доссың ба, жаусың ба? Сол қарыз мәселесімен болды, финансовый жақтармен. Сосын мен оның... Кім Мербек екеміз отқанда хабарласқан, Мербекпен ақылдастым, Мербек айтайын ба Ерболға деп, өйткені менен естіген кішкене намысына тема дедім да, сосын Мербек өз шешеді ғой, жігіт қой деді, сосын мен де айтпадым. Демек бар екен ғой ондай мәселе. Нұрлан? Ондайды айтпасаңдаршы, масқара ғой. Ол қарыз емес ешкімге Нұрланның айтуы бойынша. Жоқ, мен бір нәрсе просто миыма келмей тұр да, егер соншалықты қарыз болатын болса, сен жаққа 300 мың теңгелік пәтерді жалғыз өзі жалдап тұра ала ма? Көрінгісі келді ғой, Нұрлан, қызықсын. Жоқ, 300 мың теңгелік пәтерді жалдағаны бір апта болған ғой, Нұрлан. Ол әлі төледі ма, мүмкін төлемеген де шығар. Жаңа Мейірбек те айтып жатқан, не үшін оны талқылап жатсыңдар, өз келгеннен кейін айтады ғой деп. Сен нақты біледі екенсің ғой. Мәселен шет жағасын. Нақты білгенде негіз андай банктен хабарласады ғой, несиені уақытында төлемесе. Иә. Коллектор дейді. Иә, сол ғана дүние болды және де бота хабарласты осы екі айдан бері. Ербол Аманғалиұлы не төлемей жүр несиесін деп. Мен ойладым енді, білмеймін, ол кезде бота Ерболмен таныстық үстінде еді. Кішкене ыңғайсыз ғой, бота келіп, Ербол сен несиең бар екен ғой деп айтса. Ал енді бұл жерде ойбай несиесінен кәдімгі қарызы бар екен Ерболдың деп, мысалы, масқара шығарудың ойбай бұл дәрежесін түсіреді деген әңгіме емес қой. Тіпті ондай мәселелер көбейіп кеткені соншалықты, мысалы, біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев заң шығарды. Адам өзін өзі банкрот деп жариялауға құқылы. Өйткені кәдімгідей мына несие деген мәселе алдыға өрбуге мүмкіндік бермей жатыр біздің азаматтарға деп тіпті заң шығарып жатыр. Ал сендер бұны ойбай деп қабылдайсыңдар. Ал енді ойлаңдаршы, мысалы, Ербол 300 мың теңгеге ботаның қасында пәтер жалдап біреуге қарыз болуы мүмкін бе? 100% мүмкін. Мен Ерболды танысам, бұл таза Ерболдың жасайтын ісі. Біреуге қарыз бола тұра, бұл қарызымды жабайыншы деп емес, ботаға қол жеткізейінші деп қарыз алуы да мүмкін. Мен білмеймін. Ербол сондайға баратын жігітке ұқсайды маған. Салсаң.
Мына 100 000 теңгенин гөлүн азыр кредит алып алып берейин де, содан кийин өзүмдү кыштыгып көрсөтөйүн, содан кийин бирдеме кылып жабамыз гой дей алатын жигитке кусайт мен үчүн Ербол. 100% кусайт. Энди бир махабаттын көлүнө батып ма бас истемей көз көрмөй калат деген ондай акмак жигит жигит эмес шыр энди. Ал жигиттер акмак деп. Махабаттын көлүнө батып бас истемей, мыйы жумуш истемей калатын жигиттер акмак деп ким айтты? Махаббат мәселесіне келгенде қайсың ақмақ болмайсыңдар? Жарайды, Нұрлан ақмақ болмады, өйткені махаббаттың есім орнына келмейді. Бірақ қайсың махаббатты сезінген адамдар ақмақ болмай ғашық болдың деп қайсың айта аласыңдар? Жоқ, неге бұл енді бірнәрсе эмоцияда тұрғанда да кішкене ақылыңды қосуға болады? Арт жағы не болады деген сияқты. Болады, бірақ ол кезде оны жасай алмайсың. Иә, дұрыс айтасыз Шақ мырза, ондай кезде ол артын ойламайсың. Только сол нәрсені сезсем, сол нәрсені көңіл бөлдірсем жақсы болса екен деп сөйтіп ойлайсың. Содан кейін бар посессиясын ойлайсың. Біраз уақыттан кейін ито. Ғашықтың тілі тілсіз тіл деген шығар мүмкін. Ерболдікі. Ондай дүниелер болуы мүмкін. Бала кезден өздерін сөйтіп тәрбиелеу керексіздер онда. Тәрбиелей берсін, бермесін бұл жерде мәселе онда емес. Қараңдаршы, бірнеше факторлар жиналуы мүмкін. Қарызға батты ма, батты. Хабарласып жатыр ма, коллекторлар хабарласып жатыр. Оның үстіне сол қарызды бәлкім ботаны жаулайым деп алып, ботасыз бота мысалы есігін жауып тастады. Терезесінде жапты, әнін де тыңдамай қойды. Демек мысалы елестетші, мысалы сен жай гитарамен барып бір ән айтқан кезде қызың бетіңді қайтарып жіберсе бір жөн. Бірақ сол қыз бетін қаратсын бері қарай деп мысалы миллиондап несие алып, соған сыйлықтардың бәрін беріп, үйтіп-бүйтіп, гүліне, бәріне соны жасап, шашылып, содан кейін қыз бәрібір жаңағы бетін теріс айналып кетіп қалса, отырып ап, күйзеліске ұшырайтындай дүние ғой, иә, мен сонда мынаның бәрін не үшін алдым, бұл қайда кетті? Бірақ бұл жерде... Вай, құдай-ай, мен не істедім деп отырып алып, күйзеліске ұшырау. Фактор болуы мүмкін ғой. Ол кісілер қайта-қайта хабарласқаннан кейін сен оларға ей, мен жігітпін, мен жауап беремін деп жауап бересің бір. Қазір жаба алмай жатамын дейсің. Ол менің мәселем емес, ол сенің мәселең. Шеш бір деме қып дейсің. Достарыңа айта алмайсың. Нұрланға айтайын десе, ол да түсінейін деп тұрған жоқ мысалы. Сен немене? Еркек емесің. Кім айтты мына жерде? Қайсың мына жерде еркек атағынан айырыласыңдар, егер жаңағы несеңді жаба алмасаң деп. Сен айттың ба? Айбек айтты ғой жаңағы. Яғни білмеймін, несиесін жаба алмай қалған талай еркектерді білемін, бірақ жақсы еркектер олар кәдімгі еркектер. Мен олай айтпадым, мен былай айттым. Жалпы сондай мәселелер, сондай еркек, немет жаңағы қарыздарыңды, кредиттерін жаба алмасыңдар, немене несіне ер азамат болу үшіндер, ер азамат басына не келіп, не кетпейді деп айттым мен. Иә, не келіп, не кетпейді, және бұл мәселелерді жалғыз өзің шешейін деп жатқан кезде, жалғыз өзің көтере алмай қалуы мүмкін. Және мен бетіп байқап отсам, сендер бір мұң шағатын емес, керісінше әйтеуір бір әлсіз тұстарыңды бұлардан мейілінше жасырайыншы, әйтпесе бұлар бір әлсіз тұсымды байқап қоятты, жаңа депрессияның үстіне депрессияға батырады деген сияқты бір адамдарсың. Жоқ, бірақ ер адамның жаңағы сондай қарызға баттым деп жаңағы өз-өзіне жамандық жасауы да бір дұрыс емес деп ойлаймын. Бәрімізде де кредит бар, просрочка болып жатыр, бірақ өмір сүріп жүрік қой, нормально күлі бар. Онда қайсы дұрыс? Қандай жағдайда мәселесін шешуге тырысу керек, өз өзіне қол жұмсауға емес. Ал қайсы дұрыс онда? Қол жұмсап жатқан адамдар бар ғой, иә, ондай фактілер бар. Дұрыс емес қол жұмсау. Бір-екеу тіркеледі. Қол жұмсап проблема қайсы дұрыс? Сен қарызың болса қол жұмсауың дұрыс емес, ал былай болса дұрыс деп айта аласың ба? Жоқ, енді қарызың болса ешқайсы дұрыс емес, қарыз болғаның да өзі дұрыс емес, бірақ шешу керек қой оны. Қол жұмсау өз өзіне ешқандай жерден мәселені шешпейді. Бұл бір. Иә. Ол қарыз дегенменен сенде болмаса да сенің ата-анаңа немесе туған туыстарыңа көшеді. Бұл екі. Үш, ол адамдар қарызым бар деп ондай қадамға бармайды. Көбінесе ондай қадамға баратын адамдар мың шағарлық адам таппағаннан, біреуге келіп бірдеме айтайын десең немқұрайлық көргеннен, біреуге ішіндегі сырыңды бөлісіп, содан кейін ол сырды мына эфирге келіп тық етіп бетіңе баса салып мына жерде кәдімгі қойдай сойғаннан жиналатын дүниелер жиналып, әйтеуір нәтижесінде осындай дүниеге алып келеді. Мысалы, кеше болған жағдай осыған өте ұқсас. Мысалы, кеше өтіріктен келіп, мысалы, ана жерде кенже Аружанның қасында отыра тұрды. Мейірбек, мысалы, тіпті райынан қайтқан жоқ. Иә, маған бәрібір, сен өлесің бе, тірілесің бе деп қатып қалып отырды. Өйткені сендердің нелерің ана, тәкаппарлықтарың, сасық көкіректерің адамның жағдайына, өміріне, бақытына қарағанда әлдеқайда биігірек сендердің көкіректерің. Сол себепті мысалы кеше Аружан
кадимги өз-өзүнө кол жумсайтын жагдай кылып муну кабылдайтын беди, эгер әлсиз психология эси болса, я кабылдайтын еди. Одан да әлсиз дине адамдар шыдай алмай жатыр. Одан да әлсиз не. Бирок эки жигит сону түшүнүп, жаным сол Аружан, түй, аттеген ай катерин кетти деген сыякты түр кылып отурма, кылып отурган жок. Дурус кой. Onun üstüne mesela, hazırdın özünde Meyribek mesela, sol kökürektin üstüne kökürek kosıp, ya, sonday, ne isteyim, de otur. Dürüst koy. Şahmızan egizi, men bunu avadan algan joqmun koy. Bul jerde bärine, bir-birine, bär-bär nege aytam, потому что mende de bul depressiya boldu, bırak da men efirde onu aytkanımdan, aytkanımın bär betime basıp, son kalжыңдап, sende depressiya koyup, äş çıkan sağma, eki ay betime bastı, odan ki men ne oylawım kerek? Менде де дәл осы ел болсақты ситуация болды. Менде де депрессия болды. Мен және де барлығымен бөліскім келді, бірақ та бөліскеніме өкініп қалдым. Өйткені барлығы бетіме басып, "Ой, сен депрессияға жиі шалдығатын адамсың ғой" деп даже одан өтіп кеткеннен кейін кез келген үміткерлеріме солай айтатын еді. Менің сол айтқаным бөліскенімді бетіме басып, сондықтан кейін мен одан кейін не ойлауым керек? Иә, әрине, одан кейін не ойлауым керек? Басқа біреуді депрессияда жүргенін көрген кезде үстінен кезінде сені табалағандай сен де табалауың керек. Мен бұл мәселенің мәселесінде оның бетіне ештеңе басқан жоқпын. Мен басқан жоқпын Аружанның бетіне, жай ғана ол адам баласы өзіне қарап сөйлесін деген мақсатпен ғана айттым. Езіне түсірдің өткен күнде. Жалпы Мейірбек, Мейірбек жалпы мынандай нәрсені ұстануға болмай ма? Бітекші жарайды. Жаңа таныстық болады қазір енді бағдарлам Ерболға бағышталмайды, бірақ дегенменен қорытынды ретінде туған туыстарына, ата-анасына бір назар аударасыздар ау деген сияқты сөзді айту біздің міндетіміз. Осындай жағдай болды. Ұнай ма, ұнамай ма, бұл факт бізге де ұнап тұрған жоқ, бірақ дегенменен бір көңіл аудару керек сияқты. Ал қатысушыларға бір ескерту болсын, бір-бірлеріңді қалай шалам деп емес, бір болайық деп ұрандап, әйтер бір-бірлеріңе көмектескен кезде бәлкім нәтижеге жетесіңдер. Ал бақытты болады ау, мыналарға азыр үйленіп кетеді ау деп кек қайтару мәселелері естеріңе түсіп, аяқтан шалсаңдар, onda neticeye jetpeysiñdir ütkeni misalı son çama aşulanıp misalı ekeu qosılıp ketedi au dep wayımdap oturgan adamdar qazir endi mäs şıgar ütkeni qındız da adalet de bugün köngülsiz demek onça emes jağdaylary sonduqtan keybir qatsuşlar üçin kuantarlıq jağday ya jandır mäs bolıp Mirza mağan aytqanıñız ne onu jaray jaña tanıstıq şımıldıq jabılsın.